Kazak jurnalistikası orny tolmas kazağa şuradı. Şoktuğu biyik tulga, belgili jurnalist, medeniyet kayratkeri Dürayli Düysebay dünyeden ozdı. Öz salasının maytalmanı sanalı ğımırında karapayım tilşeden bastap, kasibi bilgimen lavazımdı kizmetlerde abroymen atkardı. Дүрәлі Дүйсебай 1954 жылы дүние келген. Түлкібас өңірінің тумасы, көпшілікке танымал қаламы қарымды журналист. Ол Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін тәмамдап, еңбек жолын 1981 жылы Лениншіл жас газетінен бастады. Қарапайым тілшіден кәсіби білігі мен медиа саласындағы басшылық қызметтерге дейін көтерілді. Осы орайда Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Айда Балаева мәдениет қайраткерінің қайтыс болуына байланысты марқұмның отбасы мен туған туыстарының қайғысына ортақтасты. Ағамыз бүкіл саналы ғұмырын отандық медиа саласының дамуына арнаған, өз ісінің майталман маман еді. Еңбек жолын қатардағы тілші болудан бастап, дарынды қабілетімен, кәсіби білігімен медиа саласындағы басшылық қызметтерге дейін көтеріле білді. Марқұмның жарқын бейнесі, атқарған қызметі мен еңбектері жақындары мен әріптестерінің есінде мәңгілік қалады. Жатқан жері жарық, топрағы торқа болып, нұры пеште шалғысын. Сондай-ақ танымал журналист кейіннен әскери қызметте болып, зейнетке шыққан соң халық сөзі спорт газеттерінде еңбек етті. Елімізде алғаш жүзеге асырылып жатқан спорт журналистикасы білім бағдарламасының негізін қалаушы. Өнегелі өмірінде абыройлы қызмет атқарған Дүрәлі Дүйсебай данада дара сөз шебері. Өзінің салмақты салихалы пікірімен қайталанбас тұлға. Әріптестері оны журналистикада атаңызға айналған тілшілерінің бірі деп біледі. Қазақ спорт журналистикасын дамыту үшін мамандар дайындау үстіне үлес қосып, спорт журналистикасы деген білім бағдарламаның негізін қалады. Былтырғы жылы Дүрәлі ағамыздың сол үлкен еңбегінің нәтижесінде осы білім бағдарламасына алғаш рет Қазақ елінде тұңғыш шәкірттерді қабылдап алдық. Бір жыл болды соларды спорт журналистикасына баулып, келешек кәсіби мамандар дайындауға үлкен еңбек етіп келе жатыр еді. Жақында осы мына әлемді түрліктіріп отырған COVID ауруына ұшырап, оны жеңіп шығып еді, ауыздықтап жеңіп шығып, одан жазылып шығып еді. Бірақ ол ауру басқа ауруларға әсер етіп, соның салдарынан мінекей инсульт пен кеше ортамыздан мәңгілік бақилыққа аттанып кетті. Дүрәлі ағамыздың өз кеткенмен артында мол мұрасы қалды. Дүрәлі Дүйсебай Қазақстанның мәдениет қайраткері, Қазақстан журналистер одағы және Сейдахмет Бердіқұлов сыйлығының иегері. Қысқа ғана ғұмырында жақсылықты жанына жиып, жұртымның жүрегінде қалам деген қайран ер елдің алғысына бөленді. Ол тумасынан талантты, өз жолы бар халқының ұлы еді. Бір ерекше қасиеті ол кісінің кез келген шаруаға, кез келген іске өте жауапкершілікпен қарайтұғын. Орындалуға тиісті жоспарды мезгілінен ешқашан кешіктірмейтін, материалды уақытында қай күні қай сағатта қалай даярлауға тиісті дүниенің барлығын мезгілімен аяқтайтұғын сондай жауапкершілігі жоғары тұлға болатұғын. Содан кейін ағамыздың өзі бойында ерекше бір қасиеті басқаларға үлгі болатұғын. Ол кісі ұлттың жанашыры еді. Ұлттың жанашыры, мемлекеттік тілдің жоқтаушысы болатұғын. Әлеуметтік желіде болсын, ресми бақта болсын, жалпы жүрген жерінде қоғамдық ортада үнемі қазақ тілінің жоқтаушысы болып, мемлекеттік тілдің жаңағы жоғын жоқтап, солай орысша сөйлеген кісілерге ескерту жасап сөйтіп жүреді ғой. Дүрәлі аға, қазақ халқы барда Дүрәлі ағаның еңбегі ешқашан елеусіз қалмайды. Қазақстан журналистер одағының мүшесі Дүрәлі Дүйсебай Еуразия ұлттық университеті журналистика және саясаттану факультетінің аға оқытушысы. Алаш арда акция университет қабырғасында шәкірттерге көп көңіл бөлді. Олардың қанатын қомдап, жетістікке жетуіне тілекші болып отыратын шын жанашыр жан үшін шәкіртінің жетістігі зор қуаныш болды. Бүгінде спорт журналистикасының майталманынан тәлім алғандар еліміздің әр түкпірінде абыройлы қызмет атқаруда. Дүрәлі Дүйсебай мен университетке түскенімнен бері дәріс берді. Дипломдық жетекшімде сол кісі болды. Ұстазым студенттерге еркіндік беретін, сонсын қатты бағалаймын, балаларды бөліп жармайтын, және де бір нәрсені ұғынып, игеріп кетуіне жәрдемдесіп қадағалайтын, шәкірт тәрбиелеуде бар білгенін үйретуде алдына жан салмайтын, біздерді талай спорт журналистермен кездестіріп, олардың тәжірибелерін үлгі ететін.
Мемлекетчил тулга, руханиятымыздын кайраткери Дүрөлү Дүйсөбай 67 жашка караган чагында өмүрдөн озду. Казак журналистикасынын дамууна сүбөлү үлүш кошкон каламгер, халкынын жадында, журтунун жүрөгүндө мәңгі сакталатын акыйкат. Ардакта арстан айрылган отбасына Атырау телеарнасынын ужумы да кайгыра көңүл айтады. Нурислам Кумар, Айбек Калымов, Атырау телеарнасы.